Қырғызстан қырық жаны бар дейді атам қазақ. Десек те оларды нәзік жандылар деп атаймыз. Қыз бала болса да ол да адам. Олар да ауырады. Қызыңыз да өзіңіз де ауырмасын десеңіз, алдын ала ауырмайтын жол іздеңіз. Мұндай сәттерде сүйіктіңізге сүйетініңізді көбірек айтыңыз. Оның маңызы зор. Сәлем. Сан, ауырып қалғансың ба? Иә, сен кім ауырып қалдың? Мә? Жаным, сен ауырып қалғансың ба? Иә, сәл кім ауырып қалған сияқты. Енді сен ауырып деп жұрттың бәрі ауыру керек па? Масқаң қайда? Фу! Жаным, сен ауырып қалғансың ба? Иә, кім ауырып қалдым. Тұмау? Точно тұмау ма? Дәрігердің қағазы қайда? Қандай ауру бұл? Жаным, сен ауырып қалғансың ба? Иә, тым ауырып қалдым. Маған сенің жазылғаның маңызды, сен жұқа киініп алғансың ғой деймін. Жаным. Мұндай сәтте сүйіктіңізге сіздің жақсы көретініңізді сөзбен ғана айту емес, іспен дәлелдеу керек. Жан, сен қанша уақыт ауырсаң да мен сенің қасыңда болуға дайынмын. Бірақ дәл қазір өз мамандар айналысқан дұрыс. Алло, жедел жәрдем. Мұнда бір қыз ауырып өлгелі жатыр. Алло, алло, алып кетіңіздерші мына қызды. Ауырды, ауырып деген немене бәріміз де адамбыз. Әкел шарфын, өлетін жағдай жоқ. Жан, сенің ауырғаныңа мен бейжай қарай алмаймын. Сен ауырсаң, мен де ауырам. Жоқ, ауырам дедім, бітті, ауырам. Күніне 40 рет құбылатын арулардың мінезі ауырған кезде тіптен ауырлап кетеді. Сондықтан да қандай қиын жағдай болмасын, оны күліп қарсы алуға тырысыңыз. Жаным, не ғой? Саған тұмауды жұқтырған мен ба? Официант ба? Ең неменеге біздің қанымызды ішіп отырсын? Айналайын, мына әлемді ауырып қалған сен ғана ма? Берсеші тапсырыс тез бұраңдамай күтіп отыруға адамды. Сені өтірік ауырды ма десем, рас ауырып қалғасын ба не? Ауырыңның асқынған сонша құтты оқытып отырып қалыпсың ғой? Тәбетің болмай не жейтінді білмей отырсың ба? Мүмкін бүгінгі аспазшының ұсынысы бойынша тағамдарға тапсырыс береміз. Қандай жағдай болмасын, сүйіктіңізге түсіністікпен және де кешіріммен қараңыз. Сондай жағдайда қасқыр да тоқ, қой да аман. Бастысы сүйіктіңізбен араларыңыз алыстамасын. Бүгінде осы. Сау болыңыздар.